Шыны керек, біз қандай кейім кесек те, қандай зат тұтынсақ та бұл туралы жұрт не ойлайды деген сұрақ көкейімізде жаңғырып тұрады. Мұны ғылымда демонстративті тұтыну деген ұғымен сипаттайды. Яғни адам белгілі бір тауар не қызметті пайдаланғанда өзінің байлығын не бар нәрсесін өзгелердің алдында көрсеткісі келіп, ауқымды қаражат жұмсайды. Әлеуметтің мұндай психологиясы барлық қоғамға тән. Дегенмен қазақстандықтардың мықтан қуып, ең көп шығындалатын бес дүниесіне назар аударайық. Әрине, үйдің жайлы әрі ыңғайлы болғаны маңызды. Аумағы үлкен үйлердің ауырлығы да қатар жүретін көпшілік отандасымыз жиі естен шығарып жатады. Пәтер ішін безендіруде де артық шығынға бас ұрудың орнына интерьерді барынша қарапайым болғаны бүгінде сәнде екенін ұмытпағаныңыз абзал. Қазақта адам көркі шеберек, киіміне қарап күтіп алады, біліміне қарап шығарып салады деген сынды нақыл сөздердің көп екені рас. Иә, киімнің тиянақты әрі таза болғаны маңызды. Солай екен деп, құны айлық табысыңызға сай келмейтін дүкендерден киім алудың қажеті жоқ. Көптеген дизайнерлер қолжетімді бағада сапалы киім алуға үндеу жасайды. Қымбат автокөлік алу да бүгінгі күннің тренді. Сондықтан да бұлар бүгінгі халық қымбат көлік алуға асық. Бұл еліктеушілік пе, әлде дарақылық па? Қаржыгерлердің айтуынша, егер қалтаңызда қомақты ақша жоқ бола тұра, қымбат көлікті несиеге алатын болсаңыз, шығынға батасыз. Бағасы жоғары телефонды несиеге алу бүгінде қоғам үшін әдетке айналып кетті. Телефонның жаңа моделі шыққан кезде сатып алуға ұмтылу жоқ, қаржылық сауаттылығыңыздың нашар екеніне дәлел. Смартфонның мүмкіншіліктері теңдей болса, брендіне емес бағасына мән бергеніңіз абзал. Үкілеген үміттерін арқалаған балаларының тойларын сән салтанатымен өткізу үшін ата-ана барын салады. Өздері айтпақшы, ең бастысы жұрттан қалмау керек. Бірден айту керек, бізде ысырапшылыққа жақын халық болдық шын айтқан кезде. Әсіресе той томалақ жасаған кезде бізде қазақ дәстүріміздің де әрине сақтағанымыз жақсы ғой, бірақ бір жағынан қарасақ, тұсау кесер үстінде той, сосын шілдеханасы бар, тіпті үйлену тойға дейін құдалығы бар. Осының барлығын қосқан кезде азаматтарымыз шашылып тұрып той жасайтын. Әрине, бір жағынан бағасы жоғары заттарды сатып алу адамның сапалы өмір сүруіне стимул болуы да мүмкін. Екінші жағынан сатып алған тауарларының құны емес, оның адамға қажеттілігі өзінің табысымен сәйкестілігі есепке алынып барып, заттар не қызметтер тұтынылатын болса, сапалы өмір сүруге тезірек қол жеткізуге болады. Осы тұста қазақтың көрпеңе қарай көсіл деген мәтелін естен шығармаған жөн.